Қазіргі таңда Қазақстандағы мешіттер саны 3000-ға жуық, және олардың саны халқы тығыз оғырланған оңтүстік аймақта айрықша мол. Еліміздегі мешіттердің барлығы дерлік жеке тұлғалар мен ұйымдардың және үлкен кәсіп өкілдерінің демеушілігімен салынуда. Солардың бірі Нұғман мешіті. Мешіт мекені. Нұғман мешіті оңтүстік Қазақстан облысындағы Мақтарал ауданының орталығы болып саналатын Жетісай шаһарында орналасқан. 9 жолдың торабынан айшықталып көрінетін Алла үйі Жетісайдан Шардара ауданына шығатын күре жолдың бойынан орын тепкен. Мешіттің бір жағында тұрғын үйлер, ал күнгей жақ бетіндегі алаңқай егістік үшін қолданылады. Тартымды етіп тұрғызылу үшін мешітке дәл осы мекен таңдалған. 2016 жылы мешітіміз Қазақстан бойынша ең көрікті мешіт атағын иеленді. Мешіттің жамағаттарына қызмет етуі, оның тазалығы, оның көркемділігі, осы жерде жамағаттың келіп кетуі деген бірнеше мәселелер. Одан кейін жыл бойғы атқарған іс-шаралар, оның ішінде мұқтаж жандарға көмек беру деген сияқты. Және шәкірттердің оқуы, солардың барлығы ескеріліп, 16 жылдың ең үздік мешіт атағына иеленді. Мешіт атауы. Жаңа құлшылық үйіне өз мазхабымыздың негізін қалаушы имам ағзам Әбу Ханифаның құрметіне Нұғман деген атау берілді. Нұғман ибн Сәбит, имам ағзам Әбу Ханифаның өз есімі. Еліміздегі өзге өңірлерде Әбу Ханифа немесе имам ағзам деп аталатын мешіттер баршылық. Сол атауларды қайталамау үшін Жетісайдағы бас мешіт Нұғман деп аталды. Көп мешіттерді қазір білесіздер ғой, қыста жылыту, жазда салқындату деген үлкен бір өзекті проблемаға айналған. Бірақ осы біздің мешітіміздің ерекшелігі, бірінші енді көркемділік жағы, одан кейін келетін адамдарға сондай бір ыңғайлы отырып намаз оқуға. Жазда тоңазытқыштармен мешіттің іші салқындап жақсы болып тұратын болса, қыстың күні жылы. Мешіт тарихы. Жетісай қаласында ең алғашқы мешіт 90-шы жылдардың бас кезінде соғылды. Шағын мешіттің бой көтеруіне Өткелбай есімді ақсақал мұрындық болған. Бүкіл Жетісай қаласы және оның атырабындағы ауылдар бір ғана мешітке келіп құлшылықтарын жасапты. Тұрғындардың басым бөлігі имандылық жолға бет бұрған шақта қала үшін жалғыз мешіт аздық етті. 25 жылдың ішінде аудан халқы да өсті. Иманға келуші жастар да көбейді. Әрине, мешіттер де көптеп салына бастады. Қазіргі кезде Жетісай қаласындағы мешіттердің өзі 8-ге жеткен. Осы мынау қазіргі мешіттің орны дала тұғын. Іштеңе шықпайтын, мал бағылатын жер еді осы жерлер. Біздің бауырымыз Бахардин осы жерді сатып алған. Осы жерден көке мешіт жасам қалай болады деп бізден ақыл сұрап, сондай кеңес құрып, сосын осы Жетісайға бір үлкен мешіт құрылуға лайық еді. Соны саламыз дегенде осы жерде осы 5 гектар жерді алып, соны өңдеп, өкіметтің рұқсатын алып, соған талай жыл жүгірді. Ал енді қазір Құдайға шүкір жағдай басқаша. Ауданымызда мешіттер көбейді. Мінекей мына 2 жыл болып қалды. Бұл мешіт салғаннан кейін жағдай жақсы болды. Мұнда мына Сыздықы Бекзат дейтін имам баламыз істеп жатыр. Бұл кісінің сауаты өте жақсы. Қазақша айтқанда бұл кісі еліне елеулі, халқына қалаулы болып, азамат болып қызмет етіп жатыр айналайын. Кәсіпкер азаматтардың демеушілігімен құрылыс жұмыстары басталып кетті. Арнайы жобамен көтерілген мешіт құрылысы 2015 жылдың маусым айында аяқталып, ел игілігіне берілді. Арнайы осы мешіттің орын таңдауда бізге осы мешітті салатын ағамыз үлкен орын болса, кең жай болатын болса деген. Сол мақсат орындалып осы жер біздің мешітке бұйырылды. Қазір 2,5-нан аса ағаштар отырғызылды. Алдағы уақытта бірнеше жылдың ішінде ол бір саялы, бір мекенге, бір бақшаға айналады деп отырмыз. Мешіт сәулеті. Жалпы құлшылық үйінде бір мезетте 1000 адам намаз оқи алады. Даңғыл жолдың үстінде орналасқан мешіттің биік екі мұнарасы бар.
Алла үйінің құрылыс сәулеті ұлттық нақшпен жасалған. Мешіттің үлкен залы, кітапханасы, екі дәрісханасы, әйелдер залы, имамдар отыратын екі бөлмесі бар. Көріп отырсыздар, өздеріңіз көргенде адам айтса нанғысыз, осындай Қазақстанның бойынша бірінші орында тұратындай мешіт құрылып, содан осы мешітіміз, мына Құдайға шүкір, қазір жамаатымыз келіп, рахаттанып, мына жылы су, жылы орын, қыстың күнде, жаздың күнде адамға сондай жағымды жағдайлар жасалып, осындай мешіт құрып бердім. Еліміздің арқасында өзі жақсы мешітке еге неғап атырмыз, жамаат болып атырмыз айналайын. Мешіт алдында көлікке арналған кең авто тұрақ бар. Ал мешіт ауласында 500 кісіге арналған асхана жұмыс істеп тұр. Мешіт пен асхана арасындағы кеңістікте жастар аллеясы орналасқан. Алла үйіне көше жақ беттен бас қақпа арқылы кіреді. Аулаға кірген бетте сізді мешіттің өз қақпасы күтіп тұрады. Қазір көп орындарда келіп кететін көліктерге өте қолайсыз автотұрақтар болмай жатады. Біздің осы мешітке ең бірінші ескерілген нәрселер осы автотұрақ. Мешітке келуші адамдарға көлікпен келеді қазір көбіне. 100 автотұрақтың орны бар автокөлікке. Одан бөлек аумағын өздеріңіз көріп отырсыздар, абыттанған сондай бір жақсы. Мешіт жамағаты. Нұғман мешітіне күнделікті 5 уақыт намаздың өзіне 2-3 сап толады. Ал жұма күндері және 2 айт намазында ауыл тұрғындары мешіттің ауласына дейін шығып кетеді екен. 5-ін намазына жиналған жұртшылыққа әр күні 5 минуттық уағыз насихат айтылады. Бұл Құран-ел Кәрим сондай бір ұлық адамдардың дертіне шифа береді. Қаншама медициналық ауруларды осы ұлық Құран емдейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саламның хадисінде айтқандай, расында ол қиямет күні Құран-ел Кәрим өзін оқығанға шапағатшы болады деген. Осындай елімізде осындай үлкен зәулім мешіттерімізді салып берген ағаларымызға Алла разы болсын. Осындай көркем мешіттерде жамағатымыз келіп 5 уақыт намазын оқуға, дәрет алуға барлық жағдайлар жасалған. Мына Құдайға шүкір дейміз. Барлық мақтау әлемдердің Раббысына лайық. Мына еліміз Қазақстанды осындай тыныш қылып жаратқанына шүкіршілік етеміз. Соңғы 10 жылдың ішінде бізде осы ауданда 46 мешіт ашылған екен. Өткен жылдың өзінде 3 мешіт ашылды. Биыл да сол тоқтап қалып жатқан жоқ. Бұның барлығы осындай қалталы, иманды, Алладан қорқатын, ақыретін ойлап жүрген азаматтардың демеушілігімен салынып жатқан мешіт барлығы. Тек қана ол кісілердің жамағат айтатын оларға тілегі істері тек алға бассын. Бұдан да ары қарап рухани орталықтарды салуда Алла Тағала ол кісілерге нәсіп ете берсін дейміз. Осындай елімізде рухани дінге қызмет қылатын, елге қызмет қылатын мешіттердің көбеюіне осындай азаматтардың септігі тие берсін. Мешіт қызметі. Жалпы рухани іс-шараның барлығын қазіргі таңда атқарады. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы тарапынан, оңтүстік Қазақстан облысы өкілдігі тарапынан берілген тапсырмалардың барлығы осы орталықта. Басқа да жаңа жиналыс барысында басқа ауылдағы имамдарға да осы тапсырманы жеткізіп отырамыз. Мешітте қайырымдылық шаралары, имандылық сабақтары, діни уағыз насихат және теріс ағымдармен күрес бағытында діни басқармадан келген арнайы нұсқаулықтар бойынша жұмыстар жүргізіледі. Нұғман мешітінде қарапайым мешіт ретінде неке, жаназа, балаға ат қою, құдайы астарда уағыз айту сынды күнделікті қызметтер үздіксіз атқарылса, аудандық бас мешіт ретінде шалғай ауылдардың ахуалын біліп отыру, аудан бойынша діни уағыз насихаттың бағытын қадағалау сынды ауқымды әрі жоспарлы жұмыстармен айналысады. Аудандағы 68 мешіттің имамдарының басын жинаған өтпелі жиналыс біз түсірілім жасаған күнге тап келді. Мұны өздеріңіз бүгін куәсіздер, мына орталық мешітте, Нұғман мешітінде қомақты жиналыс өтіп жатыр. 2017 қаңтар айындағы бастамасы осы
қаңтар алында да мына жылдық жоспарлық жиналыс болып мына есебімізді берген болатынбыз. Мына бүгін мына Құда қаласа үлкен жиналысымызға куә болып өздеріңіз мына түсіріп отырсыздар. Алла сіздердің мына істеріңізді оңды еткен болсын, жүздеріңізді жарық еткен болсын. Әлбетте мына ислам діні сондай елге танымалы Алланың ұнатқан діні болғандықтан мына күллі мұсылмандар Құда қаласа бір ауыздан кәлимасын келтіріп мына жер-жерлікте мешіттер салынып мына осы жерде мына үлкен зәулім мешіт салынып қызмет етіп жатқанына өздеріңіз куә болсыздар. Аудандық Нұғман мешітінің бастамасымен өткізілген әрбір іс-шараларға жастар ісі бөлімі де өзінің үлесін қосты. Рамазан айттарында, Құрбан айттарында мектепке жол бағдарламалары бойынша қайырымдылық акцияларын ұйымдастырдық. Және Мақтарал ауданы бойынша 125 мектепті түгелімен 2016 жылы аралап, діни экстремизм және дін мен дәстүр тақырыптарында оқушылармен, жоғары сынып оқушыларымен семинар кездесулер өткізгенбіз. Сонымен қатар Алла қаласа 2017 жылға мына бүгінгі таңда өзіміздің жоспарларымыз бар, құрылған. Алланың қалауымен сол жоспарларымызды іске асырсақ деген мақсаттарымыз бар. Мешіттегі дәрістер. Мешіттің діни сабақтар жүргізілетін арнайы екі дәрісханасы бар. Бір дәрісхананың көлемінің өзі Шалғай ауылдардағы зәулім мешіттердің үлкендігіндей. Оң жақ қапталындағы дәріс залында ер кісілерге сабақ берілсе, мешіттің сол жақ қапталындағы дәріс залында әйелдер сабақ алады. Қазіргі таңда 60-70-ге жуық шәкірт оқытамыз. Күндіз келетіндер бөлек, түнде келетіндер бөлек. Күндіз келетіндері бір 30-ға жуық болатын болса, үлкен кешке келетіндер ол бір 15-20 базарда саудасы дейтін басқа тіршілігі бар ағаларымыз осы мешітке келіп түнгі сабағына қатысты. Бір пара Құран жаттаған үлкен кісілер бар. Және де жарты пара Құран жаттаған бар. Соның ішіндегі Құранды үйреніп, тәжвидті де үйренген үлкен ақсақалдарымыз бар. Нұғман мешітінің апалары да белсенді. Апта сайын Алла үйіне келіп, Құран қиссаларын тыңдайды. Фиқ және тәжвид дәрістерінен білімдерін жетілдіреді. Ал жас қыздар Құран сүрелерін үйреніп жүр. Аяттарды дұрыс оқу қағидалары тақтаға жазып түсіндіріледі. Аллаға шүкір, өзі бұл Жетісай қаласы, Жетісай Мақтарал ауданы ең рухани қасиеттен қасиетім ол деп ойлаймын мен өзім. Аллаға мың разымын. Мысалға Алла Тағала маған 70-ге келгенімде Құран Кәрімді берді. Енді жел бесіктен жер бесікке дейін демекші осы жастарға Құдай жүрегінің кілтін ашып, бірінші аят оқиды, одан кейін сүре оқиды, соны білімдерін ұшын сауат ашып күрсін ашылып жатыр. Мен осы 2017 оқу жылынан бастап Нұғман мешітіне ұстаз болып келдім. Шәкірттер арабша әліппе сабағынан, тәжвидтен, Құраннан, фиқ сабақтарынан дәріс алады. Сабақ алатын шәкірттер екі топқа бөлінген. Аптасына 4 рет сабақ болады. Таңғы 11-де, түстен кейін 2-де болады. Сабақ алушылар, мектеп оқушылары бар. Үй қызметінде жұмыс істеп отқан балалы аналар бар. Одан кейін қажы апаларымыз бар. Осылар келіп сабақ алады. Бас имам, көмекші имамдар, ұстаздар мен өзге де дін қызметкерлерін қосқанда 20-дан аса маманның басын бір жерге жинап, олардың жағдайын жасап отырған демеуші азаматтарға мың алғыс. Елімізде алдағы уақытта инша Алла бұдан да зәулім, бұдан да еңселі мешіттер бой көтереді деген сеніміміз мол. Алла бізді жүрегі мешітке байланған тақуа жандардың қатарынан етсін деп тілейміз.